Елімізде жұмысы жоқ адам көп, салдарынан тұрғындардың өмір сүру жағдайы төмендеп кетті. Енді оны қалыпқа келтіру үшін адамдардың табысын көбейтіп, қауіпсіздігін қамтамасыз ету керек. Бұл қаншалықты мүмкін? Аружан Задабек президент айтқан әлеуметтік мәселелерді жіп кетсізді. Елдегі басты мәселе жұмыссыздық. 2023 жылға дейін 3 миллион 300 мың адам еңбекпен қамтылуы тиіс. Оның 2 миллионнан астамы жастар. Ол үшін бюджеттен 130 миллиард теңге бөлінді. Осы арқылы елде екі қолға бір күрек таппай жүргендердің мәселесі шешілмек. Белгісіз көз көріп, көз құлақ естімеген жаққа қаңғып кету деген үй бала шағасын тастап кетіп атыр. Қанша адамдар, қанша семья ажырасып атыр соның кесірінен. Сондықтан оның барлығы сол жұмыссыздықтың халықтың жағдайын тұрмысының төмендігінен. Премьер-министрдің орынбасары да жұмыссыздық мәселесіне алаңдаушылық танытты. Алтай Көлгіновтің уайымына негіз бар. Өйткені жыл сайын еңбек нарығына 300 мың жас маман қосылады, ал олардың бәрі бірдей жұмыспен қамтылуы екі талай. Биылдың өзінде 200 мың жас жұмыспен қамтылатын болады. Ол жаңағы жастар практикасы. Алғашқы жұмыс орын, сонымен бірге шағын несиелер және ұжымдармен бірге вакансияларға жастар жіберілетін болады. Бұдан бөлек жастардың кәсіпкерлік бастамасын қолдау үшін 40 миллиард теңге бөлінді. Мұндай көмек жыл сайын беріледі. Бірақ мемлекетке иық сүйеген ірі бизнес өкілдері табысты осы жерден тауып, шетелге шашатын көрінеді. Бұл елдегі әлеуметтік мәселелердің шешілуіне кері әсерін тигізеді, дейді президент. Бізге кәсіпкерлердің жаңа толқыны керек. Мемлекеттің ресурсына арқа сүймей, бойындағы дарыны мен іскерлігі арқылы тұрақты әрі мықты кәсіп құра білген тың күштер қажет. Қазір мемлекет жаппай жұмыспен қамту қағидатын іске асыруда. Ол үшін әлеуметтік кепілдіктердің көлемін қысқартпай, шын мұқтаждарға қайта беруді қолға алды. Енді азаматтарға тек жәрдемақы емес, өнімді жұмыс орындары ұсынылмақ. Біздің ең бірінші зайырлы мемлекет ретінде ондай кісілерді шеттемеуіміз керек. Олар кісілерді қайта қоғамға араласып, белсенді түрде өзінің азаматтық үлестерін қостыруымыз керек. Әр түрлі мемлекеттік органдар жастарды жұмыспен қамту мәселесімен айналысып жатыр. Бірақтан айта кететін жайт, менің ойымша ең бастысы кәсіптік бағдар беру үрдісін мектептен бастап дұрыстауымыз қажет. Елдегі қымбат медициналық қызмет саны 11 есеге өсті. Былтыр ауруханаларда ақша тапшылығы қатты сезілді. Керек құрал жабдық қымбаттады. Қысқасы, бұл салада да шикіліктің көптігі байқалды. Сондықтан үкімет облыс әкімдерімен бірлесіп, медициналық сақтандыру қорының аймақтық филиалдарына аудит жүргізуі тиіс. Денсаулық сақтаудың интеграциялық платформасын іске қосу мәселесі әлі шешілген жоқ. Жұмыс істеліп жатыр, ал үкіметтің үлкен жоспарлары бар, бірақ тиімді және жедел жүзеге асыру маңызды. Президент бұл айтылған мәселелердің бәрі орындалуы керек деді. Қағазбастылыққа салынбай, нақты қадам жасау керек. Сондай-ақ мемлекет басшысы 2050 стратегиясын жаңартуды тапсырды. Еліміз үшін жаңа ұлттық даму жоспарын әзірлеу қажет. Аружан Задабек, Астана Таймс.